қайталмаймын бір келген соң үйіңе қайталмаймын құралай әркім бір сізге құмар ай қайткенде көңілім айтынады айналайын құралай отырсын жайдай сұрамай қайткенде көңілім ай Есенсіз бе, апа? Немереңіз екеніңіз далада неғып отырсыз? Үйіңіз қайда? Баламай, үйімізде, дүниемізде бар еді. Жақында күйеуім дүние салды. Ол қарызын өтеп те үлгермеді. Байлар келіп, дүниеміздің бәрін тартып алып, немерем екеуімізді үйден қуып шықты. Енді аштан аш, панасыз дала кезіп, қаңғып жүрміз, өзім баяғыда ашан берер едім. Бірақ мынау немерем таяп жүрмін. Апа, өлуге асықпаңыз. Мүмкін немерең екеуіңе мен көмектесермін. Сөйтіп, алдар көсе таяудағы ауылға қарай беттейді. Ауылға жетіп, кемпірді жәбірлеген зұлымның кім екенін білмек болады. Әр ауылда кем дегенде бір саран жауыз бай тұрады ғой. Оны қампиған қарны мен тәкәппар түрінен оп оңай тануға болады. Ассалам ағалейкем, байеке. Айтшы, байеке, бұна дәулетіңді еселегің келе ме? Онда менің сиқырлы қоржыным ма? 100 теңге тастай салсам болды. Бір сағаттың ішінде 200 теңге пайда болады. 100 теңге ақша емес қой. Мен саған 100 теңге берем. Бір сағаттан кейін 200 қып қайтармасаң, жаныңды алам. Басқа ауылда екінші бай бар екен. Менің ғажап атым бар. Не құрлым қатты шапсаң, сол құрлым ақшам көбейе түседі. Сынап көрем десең, міне қоржыныма 100 теңгені сала сал. 100 теңге үлкен шығын емес қой. Берейін, бірақ алдасаң, менен жақсылық күтпе. Байеке, міне, сен 100 теңгені беріп едің. Бірдемде міне 200 теңге болды, енді ала ғой. Менің сиқырлы қоржыным сенің ақшаңды екі есе өсірді ғой. Ей, мынауың жақсы ғой. Кел, әкел, қоржыныңа 500 теңге салып жіберейін. Зымырағаным сонша, міне, сенің 100 теңгең 500 теңге қайнады. Міне қажап, әй, саған 1000 теңге берсемші. Байеке, міне, сенің 500 теңгең 1000 теңге қайнады. Әй, ондай болса менің бар ақшам сенің қоржының да көбейсінді. Міне, менің атым қандай ғажап. Қараш, сен 1000 теңге беріп едің. Ал атым саған бір қоржын толы ақша келді. Әй, бер қараш, маған атыңды сатшы. Тапқан екесің. Мұндай керемет сиқырлы атты сатып мен немене, ақымақ дейсің бе?
Әй, мен оның орнына саған үш қап ақша берем. Оған қоса, үшік түйелген арбасы бар ат бересің бе? Әй, келістік. Рахмет саған, алдар көш. Көп жасақ арағым. Бәрін бізге бөріп, өзіңі дым алмадың ғой қарағым. Менде бәрі бар апатай. Төбімде көк аспаным бар, аяқ астында жолым бар, ақылды басым бар, одан артық не керек?